Ағзадан артық суды қалай шығарамыз? Ең бірінші, рационға ісінуді азайтуға көмектесетін тағамдарды қосамыз. Ағзадағы су кідірісінің себептерінің бірі артық тұз. Ересек адамға күніне 2 грамм ғана тұз қажет, бұл шай қасықтан аз. Сондықтан арықтау кезінде фастфуд пен тұздамалардан бас тартқан жөн. Кейбір тағамдар ағзадағы тұз деңгейін реттеп артық суды кетіре алады. Ол үшін рационға банан, қырыққабат, балдыркөк, асжапырақ, қауын және қарбыз қосқан жөн. Ісінумен күресуде жақсы көмекші жұмсақ диуретикалық әсерге ие ақжелкен болып табылады. Екіншісі, бұл күнделікті су нормасын ішіңіз. Ісінудің тағы бір себебі судың жетіспеуі немесе артықтығы. Ағза сусызданған кезде сұйықтықты сақтай бастайды, ал ол көп болған кезде бүйрек оны жеңе алмайды. Бұған жол бермеу және су алмасуын сақтау үшін сіз күн сайын су нормасын ішуіңіз керек. 1 килограмм салмаққа шамамен 30 мл. Үшіншісі, өзіңізді толыққанды ұйқымен қамтамасыз етіңіз. Түнде ағзаңызда су алмасуы жалғасуда. Тек тыныс алу арқылы адам тәулігіне 300-400 мл сұйықтықта және оның көп бөлігін ұйқы кезінде шығарады. Бірақ егер ұйқыңыз қанбаса, бұл процестер бұзылуы мүмкін. Таңертеңгі ісінуге бола көңіліңізді бұзбау үшін ұйқы режимін реттеу маңызды. Тыныш, қараңғы бөлмеде жайлы температурада ұйықтауға тырысыңыз. Бір уақытта жатып тұрыңыз, кем дегенде 7 сағат демалыңыз. Таңертең 1 стакан су ұйқыдан кейін жоғалған ылғалдың орнын толтыруға көмектеседі. Төртіншісі, бұл күнделікті тәртіпке массаж және контрастты душ қосыңыз. Лимфа жүйесі ағзадан артық сұйықтықтың қозғалысының және шығарылуына жауап береді. Егер ол тапсырманы нашар орындай бастаса, бұл ісінуге әкелуі мүмкін. Лимфа жүйесінің жұмысына массаж және контрастты душ арқылы көмектесуге болады. Алдымен денені айналма қозғалыстарымен, щеткамен, аяқ-қолдан жүрекке қарай ысқылау керек. Дәл осылай лимфа қозғалады. Содан кейін контрастты душ қабылдауға болады. Судың мінсіз температурасы мен процедураның ұзақтығы туралы бірыңғай ой-пікір жоқ. Өз сезімдеріңізге назар аударыңыз. Арнайы қырғышпен немесе роликпен, мысалы кварцтан жасалған массаж жасау беттің лимфа дренажын жақсартуға көмектеседі. Бесінші, ісінуді жеңілдетуге көмектесетін өсімдік заттарын қабылдаңыз.